Құдығағаш ауылдық кітапханасының кітапханашысы Нұрмағамбетова Бақыт Зинноллақызы, Абай Құнанбайұлының 10-шы қара сөзі. Біреулер Құдайдан бала тілейді, ол баланы не қылады? Өлсем орнымды бассын дейді, артымнан Құран оқысын дейді, қартайған күнімде асырасын дейді. Осыдан басқасы бар ма? Балам орнымды бассын демек не сөз? Өзіңнен қалған дүние иесіз қалар дейсің бе? Қалған дүниенің қамын сен жемек педің? Өліп бара жатқанда өзгеден қызғанып айтқаның ба? Өзгеге қимай тұғын сенің не қылған артықша орның бар еді? Баланың жақсысы қызық, жаманы күйік, не түрлі боларын біліп сұрадың? Дүниеде өзіңнен көрген қорлығын аз болды ма? Өзіңнің қылған иттігін аз болды ма? Енді бір бала туғызып, оны да ит қылуға, оған да қорлық көрсетуге мұнша неге құмар болдың? Артыңнан балаң құрам оқысын дейсең, тіршілікте өзіңнің жақсылық қылған кісің көп болса, кім құран оқымайды? Жаманшылықты көп қылсаң, балаңның құраны неге жеткізеді? Тіршілікте өзің қылған істі өлген соң саған балаң кәсіп қылып бере алама. Ахирет үшін бала тілегенің, балам жасында өлсін дегенің. Егер де ер жетсін десең, өзі ер жетіп, ата-анасын тұзақтан құтқарарлық бала қазықтан туа ма екен? Ондай баланы сендей әке, сенің еліндей ел асырап өсірмек пе екен? Қартайғанда асырасын десен, ол да бір бос сөз. Әуелі өзің қаруын қайтарлық қартаюға жетемісің, жоқ па? Екінші, балаң мейірімді болып, асырарлық болып туа ма, жоқ па? Үшінші, малың болса, кім асырамайды? Малың жоқ болса, қай асырау толымды болады? Баланың мал табарлық болары, мал шашарлық болары, ол да екі талай. Хош, Құдай тағала бала берді. Оны өзін жақсы асырай білесің бе? Білмейсің. Бұрынғы өз күнәңді өзін көтергеніңмен тұрмай, баланың күнәсіне тағы ортақ боласың. Әуел балаңды өзің алдайсың. Әне, оны берем, міне, мұны берем деп. Баста балаңды бір алдағаныңа мәз боласын. Соңыра балаң алдамшы болса, кімнен көресін? Боқта деп біреуді боқтатып, кәпір қиянқы осыған тимеңдерші деп оны масаттандырып, әбден тентектікке үйретіп қойып, сабаққа бергенде молданың ең арзанын іздеп, хат таныса болды деп, қу, сұм бол деп, пәленшенің баласы сені сыртынан сатып кетеді деп, түрі жанға сендірмей, жат мінез қылып, осыма берген тәлімің, осы баладан қайыр күтесің бе? Және мал тілейсіндер. Неге керек қылайын деп тілейсіндер? Әуелі Құдайдан тілеймісің? Тілейсін. Құдай берді, бергенің алмайсын. Құдай тағала саған еңбек қылып, мал табарлық қуат берді. Ол қуатты халал кәсіп қыларлық орынға жұмсаймысың? Жұмсамайсың. Ол қуатты орнын тауып, сарып қыларлы білерлік ғылым берді, оны оқымайсың. Ол ғылымды оқыса, ұғарлық ақыл берді, қайда жібергенінді кім біледі? Ерінбей еңбек қылса, түңілмей іздесе, орын тауып істесе, кім бай болмайды? Оның саған керек жоқ. Сенікі біреуден қорқытып алсаң, біреуден жалынып алсаң, біреуден алдап алсаң болғаны, іздегенің сол. Бұл Құдайдың тілеген емес, бұл абыройын арын сатып, адал, жалданғандық, тіленшілік. Хош, сөйтіп жүріп ақ мал таптың, байдың. Сол малды сарып қылып, ғылым табу керек. Өзіңе табылмаса, балан тапсын.
ғылымсыз ахирет те жоқ, дүние де жоқ. Ғылымсыз оқыған намаз, тұтқан руза, қылған қаж, ешбір ғибадат орнына бармайды. Ешбір қазақ көрмедім, малды иттікпен тапса да, адамшылықпен жұмсамаған. Бәрі де иттікпен табады, иттікпенен айырлады. Бейнет, күйгі, ыза сол үшеуінен басқа, еш нәрсе бойында қалмайды. Барында баймын деп мақсаттанады, жоғында маған да баяғыда мал бітіп еді деп мақтанады. Кедей болған соң тағы да қайшылыққа түседі.